біз алға жаста партиясын тіркеуде жиырма екінші рет құжаттастырып жатырмыз әділет министрлігіне. Дарынсыны келіп тұрмыз. Келуіміздің себебі өзіміздің төре екендігімізді көрсетіп жатырмыз, және бұл дұрыс. Себебі әділет министрлігі бізді өліп қалған деп жатыр, сол себеппен бізді тіркемей жатыр. Соңғы сот, біз соттасып жатырмыз, яғни әділет министрлігімен. Соңғы сотта олар тіпті бәрімізді, яғни мен де, Амангелді Жахин, Марат Құсабаев, сіздердің бәріңізді өліп қалған деп жатыр. Міне сондықтан біз келіп өзіміздің тірі екендігімізді көрсетіп, біз тіріміз деп айтамыз, және де Марат Жыланбаевқа бостандық деп те айтамыз. Бірақ осылай мына қазан екеніміз октябрь отыр, сол айдан бастап, қанша жиырмасыншы рет құжат тапсырған кезден бастап, бізді мына әділет министрлігінің дәл алдына барып, біз тіреміз Марат Жыланбаевқа бостандық деп айтқанымыз үшін штрафтап жатыр. Жеке мені 105 мың теңгеге штрафтады, яғни айыппұл салды. Ал басқа ер кісілерді, басқа азаматтарды тіпті 15-20 тәулікке дейін қамап жатыр. Бұл барып тұрған заңсыздық. Біз үшін партиямызды тіркеу үшін осы Ағырғызстан партиясының бастамашыл тобының мүшесі Марат Жыланбаев қазір 7 жылға бас бостандығынан айырылып отыр. Сонда біз не, үндемей отыра беру керекпіз бе? Жоқ, әрине, біз тірі екенімізді әлі де көрсетеміз, әлі де осы жерде Астана бойынша 1000 адам, 2000 адам, басқа қалалар бойынша, басқа аудандар бойынша 100-200 тіпті 1000 шақты адам жиналып, біз тірі екенімізді көрсетіп, міндетті түрде Ағырғызстан партиясын тіркетеміз. Ол әбден мүмкін.